Қайырлы кеш, құрметті мен оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Бүгін Нұрсұлтаным ауырып қалыпты, мектепке келе жатырмын алып кетуге. Неге ауырып қалды екен? Осылай жұмыртқа мен сүт араласқан дайын осындай немізбен бетін жылтыратып аламыз. Және де бетіне кунжут, банан. Достар, сіздерге мынандай лайфхак, мынандай самсаның тестосына міне май жағып қойдым, слоеный тесто болады бұл. Морозилке қатырып күтіп жатпайсыз. Осылай фаршты саласыз да, бүйтіп бір бүктейсіз, былай бүктейсіз, былай бүктейсіз, былай, былай және былай. Мінекей, самса дайын. Үстіне майын жағып, кунжут себеміз. Айта ғой. Бауырларым. Бауырларым. Бәріміз бірге айтайық. Қалай еді, Нұрсұлтан? Бауырларым, жақындарым, бауырларым, тамырларым, сыйсыңдар маған деген бір Алланы, сыйсыңдар маған деген бір Алланы. Бауырларым, жақындарым. Айта ғой, айтқош. Бауырым, жақындарым, бауырым, жақындарым, бауырларым, үй жаным. Сендер үшін бәрін берем дейді. Бауырларым, жақындарым.